Еңбекшаудан аумағындағы көп қабатты үй аулаларының 89% жаңартылды. Былтырғы жылы аталмыш аудандағы 64 үйдің есік алды абаттандырылып, балалар ойын алаңшасы орнатылған. Бұдан бөлек тозығы жеткен 43 аула қайта жөндеуден өткен. Еңбекшауданы бойынша 630 көп қабатты үй бар. Бүгінде олардың 565-нің ауласы абаттандырылып, жаңадан ойын алаңшалар орнатылған. Солардың бірі былтырғы жылы салынған Лев Толстой көшесіндегі 121-ші А көп қабатты үй ауласындағы ойын алаңшасы. Бұрын негізі балаларымыздың біздің дворда площадкамыз болмаған, есіктің алдына ғана ойнайтын тұғын. Ешқандай ойын алаңшасы болмаған. Енді қазіргі таңда халық риза, бір ауыздан айтқанда. Бәрінің балашағасы кешкісін бір мезгіл шығып ойнайды. Басқа да көшелерден келеді, тұрғылықты жерлерден. Халық риза. Аудан аумағында былтырғы жылы 64 үйдің ауласы абаттандырылған. Сонымен қатар тозығы жеткен 43 көп қабатты үйдің есік алды жаңартылып, заман талабына сай балалар ойын элементтері қойылған. Сапа стандартынан мүдірмей өткен отандық өнімдерге кепілдік мерзімі 3 жыл деп бекітіліпті. Биылда бұл жұмыстарды жалғастыру мақсатында ең алдымен тұрғындардың өтініштерін басты назарға алдық, дейді Еңбекші аудандық әкім аппаратының бөлім басшысы Еркебұлан Қаратынов. Былтырғы жылы қараша айында аудан аумағында халық қатысатын бюджет жобасы іске қосылды. Осы жоба аясында тұрғындар өзінің қараша айында ұсыныстарын берді бір ай көлемінде. Біздің тұрғындардан 28 үйдің ауласын абаттандыруға 14 жобалық ұсыныстар келіп түсті. Олардың бәрі сараптамалық кеңесте қаралып, бюджеттік нақтылауына ұсынылды қаржыландыруға. Жалпы 2021 жылға ауданның жоспары бойынша біз 78 көп қабатты үйдің ауласын абаттандыруға жоспарлап, сметалық құжаттамаларын әзірлеп, бюджеттік өтінім берілді. Еңбекші ауданы бойынша бұқаралық спортты дамыту мақсатында 100 ашық спорт алаңшасын орнату жоспарланып, 2020 жылға дейін 79 ашық спорт алаңшалары салынған. Ал былтырғы жылы 79 миллион теңгеге 6 ашық спорт алаңшасы орнатылған. Биыл тозығы жетіп ескірген 15 спорт алаңшасын қайта құру көзделуде екен. Гүлнар Асқарқызы, Нұрқожа Мамилов, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.